Қарағандыда сәулетшілер одағының көшпелі отырысы өтті. Еліміздің тәжірибелі мамандары қаламыздың бас жоспарын түзуге жиналған. Талайдан тұрғындарды алаңдатқан су мен жылу мәселесі шешімін таба ма? Бізге тамашалайық. Ғабит Садырбаевтың сәулет саласында жүргеніне 51 жыл. Осы уақыт аралығында ол бірнеше қаланың бас жоспарын жасаған. Айтуынша, әр өзгеріс қоғамдық талқылаудан бұрын сәулетшілердің сараптауынан өтуі керек. Из расчета сегодняшнего баланса. Бүгінгі біз талқылап жатқан бас жоспар алдағы 20-30 жылға жасалады. Қарағанды облысы орталығы бас жоспар оның даму перспективасын жасай отырып, бұрыннан келе жатқан тарихи бейнесін сақтап қалу керек. Көмірлі қаланың жарқын бейнесін қалыптастыру біздің басты мақсатымыз. Қаланың алдыңғы бас жоспары 2007 жылы жасалған. Оған сай оңтүстік шығыс дамыған инфрақұрылымы бар әкімшілік орталыққа айналу керек еді. Ал қуатты транзитті қамтамасыз ету үшін Майқұдықта жаңа теміржол вокзалы салынбақ болған. Осыдан 20-30 жыл бұрын құрылысы басталған Күнгей шағын ауданының аумағы да әлі толық дамымаған. Дегенмен құзырлы органдар осы жолы барлық қателіктерді түзетеміз деп сендіруде. Сумен, жарықпен қамтамасыз ету, газ жүргізу мәселесін де ескереміз. Сонымен қатар халық санының өсу перспективасына сай жоспар жасалмақ. Қала құрылысы кадастр орталығының санағы бойынша тұрғындар саны 650 мыңға жетуі қажет. Бас жоспарды түзетуге бюджеттен 850 миллион теңге бөлінген. Қазір қалада негізгі құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Болашақта Бұқаржы ауданының Солонечка кенті мен Сарыарқа аэропортының аумағы біріктірілмек. Мамандар әлі қоғамдық тыңдалым болатынын ескертті. Расимахан, Талғат Абдрахманов, Нұржан Табриз, Сарыарқа телеарнасы.